Шымкентте оқушыларды жаппай улаған иістің не екенін құзырлы орындар нақты айта алмай отыр. Бас санэпидемиолог Жандарбек Бекшин жұрттың улануына табиғи газ себепкер болды десе, Шымкенттегі төтенше жағдай қызметі мен газ тарату мекемелері мұны жоққа шығарып отыр. Айта кетсек, кеше Шымкентте ауаға тараған иістен 45 адам уланып ауруханаға түскен еді. Оның 41-і мектеп оқушысы. Бүгін тіпті 54-ші мектепте оқу ісі де тоқталған еді. Бека Биев толықтырсын. Тұншықтырғыш иіс мектепке күндізгі сағат 4-тер шамасында жеткен. Бұл кезде ғимаратта 880 оқушы мен 100-ге тарта мектеп қызметкері болған. Қолқаны қабатын тігі иістен кейбір оқушылар бас айналып есінен танған соң жаппай эвакуациялау жұмыстар басталған. Алайда таза ауаға шықпақшы болған оқушылар мен ұстаздардың халі қиындай түскен. Себебі улы иіс бұл кезде даланында басыпты. Осының салдарынан 23 оқушы мен 2 қызметкер жедел жәрдеммен ауруханаға әкетілсе, кешке дейін уланғандар саны 45-ке жетті. Олардың 41-і оқушы. Қатты бір иіс болды. Жүрек тайнытты, бас айланды. Жаңа құсқымыз келді. Енді өздеріңіз ойлаңыздар, 4 шамасында уже балдар сабаққа келіп қойған балдар уже ол кезде уже сәл қарнаша бастаған, сол әсер етті ме, балдар енді сәл не қылды. Қазір уланғандардың барлығы ауруханадан шығарылды. Кешегі жағдайдан кейін білім басқармасы нөмірі 54-ші мектепте бүгін мүлдем оқуды доғаруды тапсырыпты. Оқу жоқ, тек техникалық қызметкерлер мен ұстаздар әр бұрышты жуып шайып, әр сыныпты желдетіп жатыр. Жалпы өткір иіс мектепті ғана емес, жақын маңайдың барлығын тұншықтырған. Улы иістің не екенін алғашқы болып еліміздің бас санэпидемиологы Жандарбек Бекшин айтып берді. Табиғи газ тарату станциясында сол газдың шығуы анықталды. Бұл кезде біздің мамандарымыз тексерген кезде осы газ қызметінің жұмыскерлері осы газдың шығуын жөндеді. Қазір таңда осы подстанцияның аумағында ешқандай газ жоқ. Біз бақылау біздің лабораторияға зерттеу жасадық. Бірақ іле-шала хабарлама таратқан Шымкенттік төтенше жағдайлар департаменті мен газға жауапты мекемелер Бекшиннің болжамын жоққа шығарды. Кешелі бері ауа сынамасын алып, зерттеулер жүргіздік деген мамандар онда табиғи газ болмағанын айтады. Біздің жаңағы алдын ала алған ақпаратымыз бойынша жалпы ол жерде табиғи газдың шығуы тіркелмеген. Себебі жан жақты тексеру жұмыстары жүргізіліп, ол газдың иісі шыққан туралы анықталмаған айтылған тұғын. Дегенмен табиғи газдың барын жоққа шығарғандар жұртты тұншықтырған иістің не екенін және қайдан шыққанын айта алмады. Төтеншеліктердің сөзінше бұған дейін осыған ұқсас жағдай 2 жыл бұрын болған. Ол кезде де жұмбақ иістің қайдан шығып, қайда кеткенін анықтай алмапты. Бекабиев, Евгений Сергеенко, КТК, Шымкент.